Короче, немен жеттік автобуспен. И просто қараңыздар. Қазағи барлығы құрылған, бірақ та жаман жүрегім ойнап кетті бұл тұсында. Вот, мына жақта нелер, көжелер бар, бірақ бізге көже бермей жатыр. Білмеймін, яқып бермей жатыр. Десеңе. Ажарада не деді? Вот, күшті. Негізі бар. Енді жасап жатыр деді ғой бағана. Мына жақта жылқылар бар екен. Қаншадан сұрайықшы? Бір жерден емес, қымаш алжын. Şimdi video atıyorum. Bizdегі қазір обед даладағы. Үйден ішпей далада. Иә, таңғы асым мен палау болады. Қараңыздар, біз басына шықтық таудың. Күшті болып тұр. Не алына ой, дайта. Көкпар ғой? Көкпар ғой. Бізде көкпар басталды. 5-7. Шошқа. Біз вообще бірінші рет келіп тұрып негізі андай жерге барған. Бәрі заказ ба? Бізде шашлык. Анда жазып қойдық. Мен әдем болып түсіріп алайын, істейсің. Жолға мен де бар. Қазір біз енді базар аралауға кірістік. Базар болғанда киімдер көріп, сондайлар. Кішкентайларға мына жақта мына безруковкалар екен. Жемеге бақ. Қазір қара. Әдем болып ұстайды. Иә. Сосын ажуға кірейікші бізде. Рахмет. Geldik. Қазір тамақ ішеміз. Осы сенмен иманты бар. Қайырлы таң деймін бе. Қазір бізде сағат 4:30 болды. Біз сағат 4-те тұрдық, себебі бүгін ауыз бекітеміз. Енді Құдай қаласа, бүгін 23 наурыз. Сіздер де ораза тұтып жатсыздар деп ойлаймын. Және тұтқан оразаларыңыз қабыл болсын дегім келеді. Барлық ұстаған оразаларыңыз, ниеттеріңіз қабыл болсын. Жалпы мен әр влог, әр жыл сайын сіздерге влог саламын, Рамазан, ораза деп. Сол жерде сіздермен бірге оразаны бекітіп, бірге бірінші күндер ашатынмын. Және дәл осылай влогта сіздермен бірге қарсағым келеді. Наурыздан кейін бірге ораза ашайық. Барлықтарыңызға тағы да қайырлы таң. Сағат бізде 6-тан 4 кетті. Вот. Мен әлі ұйықтаған жоқпын. Мен салауат айттым, таң намазын оқыдым, интернеттен қарап оқыдым әрине де. Бірақ оны сізге түсірген жоқпын, себебі мен интернеттен қарап, телефоннан қарап оқыдым. Вот, енді тағы да айтамын, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Сағат 4-тен бері мен әлде ұйықтамай жүрмін, себебі қазір госэкзаменге дайындалып, ағылшынымды оқып бірден. Сразу жаттығу жасап алайын дедім. Жұмысқа стористарымды да салып тастадым. Неге? Себебі түсте уже мен бірінші күн нормально, бірақ түстен кейін уже қажап қаласың да. Оңға дейін жұмыстарды тезірек бітіріп алайын деп жатырмын. Пландарым өте көп менде. Негізі ұйықтамауды қалыптастырып жатырмын да. Сондай. Енді кеттік госэкзаменге дайындаламыз. Сағат 8-де ұйықтап, 10-да тұрамын. Так, достар, бізде бірінші күн бітті, уже кеш болды, сағат 12 болды. Мен душқа түсіп сөйтіп алдым. Осымен біздің влог аяқталды. Қысқа нұсқа болды деп ойлаймын. Не үшін? Себебі өзіме де естелік ретінде көргім келеді болашақта. 2022 жылы ұстаған, ол 2023 жылы ұстаған ораза.
Мен алдыңғы жылда түсірген болатынмын, байқасаңыздар әр жыл сайын түсіремін. Жазуларыңыз қабыл болсын.